Құрметті достар, мына маған видео келді WhatsApp-тан, жаңағы тойшы қауымдар қашып жүр, милиция акимат қуып жүр. Күлетін жағдай емес. Қашанға дейін біз осы ресторанның артынан кіріп, ұрланып, қылмыскерлер сияқты қашып жүреміз. Індет былтырдан бері болып жатыр, бірақ той тоқтаған жоқ. Халық ақымақ емес енді. Бұл дейтін қазақтың салты ғой. Біреу үйленіп жатыр, бесік той болып жатыр, қайтпас сапарға кетіп жатыр, бәрін шығарып салу керек. Тіршілік қой, тіршілік көзі, өмір сүру керек. Сондықтан да бұл тоқтамайтын нәрсе бұл. Сондықтан да Алланың ісімен, Алланың бұйырғанымен алыспай, өздерінің тікелей жұмыстарыңызды жасаңыздар шеш, қазақтың тойымен алыспай. Су бөлінді ақша миллиардтан, су жоқ келіп жатқан. Ормандар өртеніп жатыр, малдар қырылып жатыр, азық-түлік дейтін жетіспей жатыр, қымбаттағанда қымбаттап жатыр. Халықты мына Инстаграм қоғамдық желіні ашық бассаң тек көмек сұраған бір халық. Соларны акиматтың адамдарын таба алмайды, үкіметтің адамдарын. Ал тек той болса, сол жерде қарапайым халықтың тойына тек бас саласыздар. Ана жерде пойыздарда дейтін тек толып жүр адамдар, самолетте ұшып жүр дамығаны, қонақ үйлер толы, демалыс үйлер толы. Солардың біреуіне де алыспайсыздар, баяғы әлдің жететіндеріңіз қазақтың тойы. Өйткені ана алпауыттар пойызды, самолетті ұстап қожайындарға жақындағы қорқатын сияқты. Ана ресторанға зайындар қарап отырсаң, бүткіл осы ең генеральный спонсорлар демеуші солар ғой. Бірнәрсе болса акиматтан да соларға жалынады. Бәріне көмектесетін солар. Өйткені олар халықтың арасынан шыққан адал еңбекпен таза пайдасын тауып жатқан адамдар. Арасында, сол ресторанның арасында жүріп, бір 50-70 адам өзінің нәпақасын тауып жүр. Сондықтан да кішкене ойланыңыздар. Қазір мысалы қарап отырсаңыздар, бүткіл жерде қоғамдық орындарда, кафелерде ашық приложениесімен жұмыс жасап жатыр. Бізге де сөйтейік те, біз де сөйтейік те. Ашық приложениесімен жұмыс жасайық, адамдарға шектеу қояйық. Тіпті бір ыстық тамақ беріп, уақытында шектейік. Сөйтсеңіз де шектеу қойсаңыз жасауға болады ғой. Ол өмірдің заңымен, заңдылығымен алысып, Құдайдың қызметін мойындарыңа жүктемеңіздер, Алланың салған. Кішкене біздің де жағдайымызға қараңыздар. Ойланып қояйық.